Бауырыңмен төбелесіп қалған кезде тіркелмегендер тіркеліп кетіңдерші. Free Fire, Free Fire! Free Fire, Free Fire! Ей! Ай! Сен немене, мені өлтіріп тастадың? Е, мен өлтірген жоқпын ғой. Е, мында шығып тұр ғой, «Вас убил Милашка 07» деп. Е, паразан бар ма менімен? Бар! Тогда нюхай бабру. Тоқтаңдар, мында не болып жатыр? Мама, анау мені соқты. Е, мен сені соққан жоқпын, мен сені тептім. Уже синяк шығып келе жатыр, сезіп жатырмын. Е, бол, тоқтатыңдар. Бір-бірінен кешірім сұраңдар, бол. Кешір. Кешір. А? Естіген жоқпын мен, қаттырақ айтыңдар. Кешір. Кет қод. Кешір. Ал енді құшақтасыңдар. Серьезно? Иә, серьезно. Қолтығын жумайсың ба?